ассалаумағалейкум құрметті көрермендер эфирде бас қаланың мәдениеті мен руханияты туралы ой қозғайтын мәселе көтеретін астана онлайн бағдарламасы бүгінгі хабарымызға қазақстан республикасы президенті жанындағы қоғамдық келісім республикалық мемлекеттік мекемесі директорының орынбасары ғазиз телебаев келіп отыр қош келдіңіз рахмет ғазиз телебаев 1957 жылы алматы облысында дүниеге келген михаил ломоносов атындағы мәскеу мемлекеттік университетін бітірген философия ғылымдарының докторы профессор әр жылдары президент әкімшілігінде мәдениет ақпарат және қоғамдық келісім министрлігінде жауапты қызметтер атқарған қазір қоғамдық келісім республикалық мемлекеттік басқармасы бастығының орынбасары Бағдарламамыз бастамас бұрын алдын ала бейне таспамыз бар сол сюжетті көріп алып әңгімемізді жалғастырсақ Жақсы. қазақстан республикасы ұлттық академиялық қанасында мемлекеттік хатшы гүлшара әбдіхалықованың қатысуымен қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті жиынға парламент депутаттары орталық және жергілікті мемлекеттік орган басшылары этномәдени бірлестіктердің жетекшілері қатысты сөз алған мемлекеттік қатшы алдымен ассамблея кеңесінің маңызды бастамаларына тоқталды год ассамблея, азнаминова... ассамблея жылы ассамблея кеңесінің кезектен тыс президенттік сайлау өткізу жайлы маңызды бастамасымен ерекшеленді бұл бастама еліміздің қарқынды даму мен тұрақтылығын нығайтуға бағытталған және қазақстан халқы мен мемлекет басшысы тарапынан қолдау тапты ассамблея кеңесінің отырысында қазақстан халқы ассамблеясы жылын өткізу бейбітшілік пен келісімнің жол картасы жобасы жиырма ізгі іс із. менің қазақстаным және басқа да акциялар сөз болды жүзеге асу барысы қадағаланып нәтижелер қаралды халықтың өзінің мына толеранттылықты біздің түсінеді бірлікті ол түсінік деген ең сол біздің байлығымыз сол ғой сонымен қатар мемлекеттік хатшы ұлттық кітапхананың қызметімен танысып қазақстан халқы ассамблеясы залының ашылу салтанатына қатысты бүгінгі мереке қарсаңында келіп отырғаныңыздың өзі басты себебі негізінде біздің 2015 мың жыл қазақстан халқы ассамблеясының жылы болып бекітілген биылғы жыл біз үшін үлкен мереке ә, сол мерекенің негізгі күні міне ертең болайын деп отыр сондықтан да өзіңізді арнайы шақырып отырмыз студиямызға өйткені осы ассамблеясының жылындағы атқарылған жұмыстардың біразын қамтып көрсек деп отырмын соған байланысты өзіңіз кеше ғана жақын күндері осы үлкен шараны ұйымдастырып менің қазақстаным атты пойыздбен келдіңіздер сол пойыздың қазақстанның түкпір түкпірін аралап үлкен ауқымды жұмыс істеп атқарғанын біліп отырмыз міне осыны өз аузыңыздан естісек деп отырмыз жақсы жәке біріншіден ә, көрермендерді бірінші мамыр бірлік күнімен құтықтаймын. бірлік бар жерде тірлік бар дейді қазағым соны біз ә, осы пойызбен жүргенде де байқадық барлық жерде біз барған жерде халық ә, бірлікте ә, ұлтына қарамастан басқа жағына қарамастан бірге жұмыс істеп бірге тірлік етіп ә, бірге балларын өсіріп сондай ә, тірлік кешіп жатыр біздің халық Бұл мереке енді ерекше мереке биыл әсіресе өйткені биыл ә, ассамблея ә, жылы деп президенттік жарлығымен белгіленген 2015 жыл бірақ ә, ассамблея жылы бұл тек ассамблея мүшелерінің жылы деп есептеуге болмайды өйткені президенттің тағы бір сөзі бар ассамблея дегеніміз бұл 17 миллион қазақстандықтар дейді өйткені әрқайсымызға байланысты осы қоғамда қандай ахуал болады қандай тірлік болады қоғамда келісім болу үшін әрқайсысымыз өз орнымызда жұмыс істеуіміз керек тату тәтті өмір сүруіміз керек басқаларға ілтипатпен қарауымыз керек үлкен сыйластықпен қарауымыз керек бір қарапайым мысал сіз көршіңізбен жақсы тұрсаңыз қандай ұлт өкілі болмасын сонда біздің қоғамда келісім болады деп ойлаймыз сол себептен бұл мереке бүкіл халықтық мереке бүкіл халықтық деңгейде тойланатын мереке ол солай болады оны ерденгі ә, уақиғалар ә, теледидардан көретін біздің ә, басқа қалалардан көретін ә, көріністерден біз ә, байқаймыз деп ойлаймын жалпы отан отбасынан басталады деп бекер айтпаймыз yeah. ғой сондықтан да әр отбасының әр көршінің әр қайсымыздың бір бірімізбен yeah қарым қатынасымыз байланысымыз ауызбірлігіміздің арқасында үлкен біздің қазақстан деген мемлекетімізді құрап отырмыз осы мемлекеттің ынтасы ынтымақты болуы ауызбірлікті болуы осы бәрімізге байланысты болып отыр міне сондықтан да өзіңіз жаңа бастап айтып жатқан осы менің қазақстаным пойызының қайдан басталып қалай аяқталып қалай өткені жайында қанша адам қатысты соны толығырақ білсек осы ассамблея жылына орай қазақстан халқы ассамблеясы бір бастама көтерді осы менің қазақстаным деген пойызды бүкіл қазақстан бойын бүкіл қазақстан аумағын аралап келу туралы mm -hmm. ол 23 үшінші наурыз күні астана қаласынан пойыз өз жолын бастады сапарға шықты mm -hmm. 22 екінші сәуір күні астанаға келіп біздің сапарымыз сол 30 күн ішінде аяқталды 30 күн ішінде біз жиырма жеті елді мекенді аралап шықтық олар үлкен қалалар емес облыс орталықтары емескен ә, ә, кіші немесе орта қалалар мысалы мен айтып кетейін мынандай тайынша деген сияқты Қандағаш, бейнеу ә, үштөбе риддер сияқты сондай сондай қазақстанның түпкір түпкіріндегі көптеген қалалар сол жиырма қала қаланы біз 30 күн ішінде аралап шықтық негізгі мақсат пойыздың негізгі мақсаты бұл елдің ішіне барып елмен бірге халықпен бірге осы ассамблея жылын өткізу ассамблея жылы туралы дәрістер оқылды ассамблеяның құндылықтары ә, сараланды ассамблея туралы біз мәлімет бердік көптеген ақпарат бердік сонымен қатар көптеген кітаптар таратылды әр елді мекенде қырыққа жуық ә, кітаптар ә, ассамблеяның тарапынан ұлттық академиялық кітапхананың тарапынан таратылды сонымен қатар ә, біздің арамызда ә, парламент депутаты ә, парламенттің ә, депутаттары болды солар өз дәрістерін оқыды солар қабылдау жасады сол елді мекендерде көптеген кеңестер берілді айтып кету керек ә, бұл кеңестерге бірнеше министрлік қатысты бұл әділет министрлігі денсаулық сақтау және әлеуметтік ә, даму министрлігі әлеуметтік жағынан ә, осындай кеңестер берілді бұл ұлттық кәсіпкерлер палатасы олар ә, өз жағынан кәсіпкерлерге кеңес берді сондай сондай ә, жұмыспен көптеген жүздеген адамдар қамтылды енді жалпы санын айтатын болсақ жаңағы ә, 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 кеңес кеңес беруді 500-700 кеңес берілді бүкіл осы 27 жеті қалаларда бұл пойыздың өзінің енді арғырай жалғасын табатындай бір ұғым пайда болды ма жоқ әлде бұл маусымдық дүние болып қала бере әрине бұл енді өздеріңізге мәлім бұл бірінші поызд емес қазақстанда шығып отырған басқа да пойыздар болған біздің пойыздың ерекшелігі біз қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналған болатын ассамблея жылына арналған болатын сол себептен осындай тақырыппен көптеген әңгімелер өтті бірақ кездесулер бұл тақырыпқа тіреліп қалған жоқ өйткені жаңағы ә, кеңес берудің өзі мысалы кәсіпкерлерге кеңесті бергенде қалай несие алуға болады несиенің жеңілдіктері қандай қалай оны қайтаруға болады деген сияқты сондай сұрақтар да қамтылды әрине біздің жұмысымызға бағаны халық береді сол халықтың бағасына құлақ асатын болсақ мынандай халықтың пікірі мынандай бұл поезд кем дегенде жылына бір рет жүру керек осындай пойыздар бұл поезд болмасын басқа болсын мысалы ассамблея жылына емес басқа бір мерекеге арналсын немесе арналмасын бірақ осындай пойыздар жыл сайын жүру керек деген ол көптеген халықтың аузынан естіген біздің пікір ол пікірге біз де қосыламыз өйткені бұл пойыздың атқарған жұмысы ауқымды жаңа мен айтып кеттім кеңестер деп пойыздың құрамында жиырмадан астам дәрігерлер болды дәрігерлер әр елді мекенде үш жүзден жеті жүзге дейін науқасты қабылдады науқасты қабылдап кейбір жерде өлім күрделі операция жасады бір жерде жаңаарқа ауданында дүниеге ұл бала келді біздің дәрігерлердің көмегімен өйткені ол жерде ә, аяғауыр ауыр әйел ә, өте бір күрделі жағдайда болған екен соған операция жасап ұл бала батыр бала деп айтуға болады үш килограмм 900 жүз грамм ә, бой бойы 54 төрт сантиметр соған дейін біз білдік өйткені бұл біздің пойыздың ә, енді нәтижесі жақсылығы халыққа жасаған көмегі деп есептедік сонымен қатар пойыздың құрамында тек министрліктер өкілдері ғана емес дәрігерлер сонымен қатар әртістер де болды әр қалада біз кешкісін осы өз жұмысымызды үлкен мерекелік концертпен аяқтады 2015 мың жылы қазақстан халқы ассамблеясының жылы болғаннан кейін э, біздің э, алға қойған жоспарларымызда аз емес оның ішінде өзімізде оны білеміз соның ішінде әсіресе мына мың бала шарасы осы ө, шараның жұмысы қалай жүріп атыр бүгінгі таңда жәке оның алдында мен тағы бір жобаға тоқталып кетсем деп осы менің қазақстаным пойызымен бірге ө, сол ә, уақытта тағы бір үлкен іс шара үлкен жоба іске асырылды бұл ұхы. қазақстан халқы ассамблеясының жиырма ісі деген ұхы. ол іс ә, шара сол ә, ақпан айында басталған болатын ол жоба басталған болатын ол басталғаны былай болды түркістаннан тайқазан жеткізілді енді тайқазанның ә, несі ғой ә, көшірмесі сол ә, астанаға жеткізілді астанадан бүкіл облыстарды аралады сол Тайғазан. 75 күннің ішінде қазақстанды аралады әр облыста болды әр облыста үш күн төрт күн дей болып сол игі ә, істерге жирма деген бұл шартты ә, не цифра әрине өйткені жиырма емес одан көп болды әр облыс жиырмадан кем болмау керек кем болмау керек әр облыс жиырмадан кем сол Тайғазаның ішіне жақсы істерін салу керек. жақсы істерін салу керек оны енді әрине жақсы істерді жергілікті жерде атқарылды нақты іс ол ол көмек бірін бірі қайталаған жоқ па олар қайталау болды әрине мысалы биыл ұлы отан соғысыныңна жетпіс жыл жеңіске жетпіс жыл әрине ардагерлерге көмек көрсету әр облыста болды Со жағынан қайталанды бірақ басқа жағына, мысалы кейбір ә, облыстарда ә, балабақшалар салынды осы игі ә, игі істер аясында Үүмі. немесе кейбір жерлерде балалар үйіне көмек көрсетілді ә, игі арасында мысалы қарттар үйіне көмек көрсету немесе көп ә, балалы отбасыларға көмектесу сондай сондай көптеген мен бір цифр келтіріп кетейін сол ә, іс шаралар 75 бес күннің ішінде ға. жасалған 795 мүн адамды қамтыпты көрдіңіз ба 800 жүз ға жақын адам қамтылды осы іс шаралармен сонымен қатар ә, қайырымдылық көмек 2 миллиард теңгеден астам суммаға ә, сондай ә, көрсетіліпті ға. 2 миллиард теңге деген ол аз емес мен ойлаймын бүкіл халық әр облыста осы игі істердің нәтижесін шарапатын көрді деп соның ішінде сіз айтып кеткен жаңағы екі тағы бір ә, үлкен бір жоба бар мың бала дейтін болсақ бұл басқа ұлт өкілдерінің қазақтар емес басқа ұлт өкілдерінің балаларының қазақ тілді меңгеру туралы ә, сайысы осы сайысқа бүкіл ә, жаңа біз барған қалалардың өзінде де біз осындай ақпаратты жеткіздік олар ә, да қызығушылық бар ол жерлерде ол жерлерде енді ә, көптеген біз балабақшада болдық балалар үйінде болдық ә, біздің көргеніміз басқа ұлт өкілдерінің балалары да қазақ тілін меңгеріп келе жатыр қазір ал енді біз білмейтін біз естімеген қандай тағы жобаларды жоспарлап отырсыздар алдағы уақытта <coughs> бізде <coughs> көптеген жобалар бар ә, бір, бір, тағы біреуін айтып кететін болсақ бұл жас ғалымдар арасындағы жоба бұл жас ғалымдар осы ұлтаралық қатынастарға қалам тартып жүрген ғалымдар осылар қатыса алады mm -hmm. олар осы өз жұмыстарын оларды астанаға жіберу керек астанада біздің ұлтаралық қатынастарды зерттейтін орталық бар mm -hmm. президент жанындағы басқару академиясында Ә, соған жібер алады оның ережесі де бар біздің сайтта бар ә, со, соны ә, алып ә, соған қатысуға болады сонымен қатар көптеген іс шаралар өтеді әрине ә, мысалы осы мамыр аяғында ә, қуғын сүргін құрбандарына ә, еске алу күні бар соған қатысты тағы үлкен іс шара ассамблеяның тарапынан өткізілетін болады ғым. сонымен қатар ә, енді биылғы жыл тек ассамблея жылы емес конституцияның жиырма жылдығы оған да қатысты үлкен ғылыми халықаралық ғылыми конференция болады соған ассамблея қатысады ға. ғалымдар демекші жаңағы өзіңіз де енді ғалымсыз ғой ә, бір үлкен докторсыз сондықтан да өзіңіздің де осы салаға тегізіп атқан үлесі бар шығар деп ойлаймын бұл талдау ә, жасау ә, біз талдау жұмыстарын бастап кеттік осы ғым. әр тоқсан ә, сайын сондай бір аналитикалық баяндама жасайтын боламыз осы ұлтаралық қатынастар туралы жағдайы туралы қазақстандағы ахуалы туралы ұлтаралық қатынастардың сол туралы ә, аналитикалық баяндамалар дайындап жатырмыз екіншіден әрине бұл ғылыми конференцияларға қатысу көптеген конференциялар биылға жоспарланған олар ресейде басқа шет елдерінде қырғызстанда бар Ө, басқа елдерде бар өзіміздің елімізде алматыда астанада сондай ғылыми конференцияларға қатысу сол жерде баяндама жасау сол ө, ө, мен ойлаймын біздің біріншіден жұмыс та ол екіншіден ғылыми ө, сол ғылыми, ғылыми біз мына көрші сол жақын мемлекеттер анау европа бар оның ар жағында басқа мемлекеттер бар деген сияқты осыларға біздің осы ассамблейдің жұмысын қалай біз дәріптеп жатырмыз жалпы олар біле ме осы жайды олар біледі біледі олар біледі өйткені көптеген таныстырылым болды біріккен ұлттар ұйымында болды парижде болды ның штаб пәтерінде басқа жерлерде болды мәскеуде болды университетінде болды мәскеу мемлекеттік университетті. қазір лондонда орталық ашылды осы ә, Қазақстан ә, дағы ә, тәжірибені ұлтаралық қатынастарды реттеу туралы ә, негізінен қазақстандық үлгі бар қазір қалыптасқан сол үлгіні таныстыру үшін лондондық орталық бүкіл еуропаға жұмыс істейтін болды осы жақында бір ә, медиа конференция өтті осы астанада сонда түркиядан келген ә, журналистер мынандай баға берді олар айтады ә, біздің ел сіздердің елге де бір жағынан ұқсайды өйткені бізде де бірнеше ұлт бар ұлыстар тұрады олардың арасында қа қарым қатынастары әрқашан әр жақсы бола бермейді кейбір қиыншылықтар бар деген сияқты ә, ал бізде дейді сол ә, түркі журналистерінің өздерінің сөзі бізде сіздердей ассамблея жоқ өкінішке орай сол ә, қарым қатынастарды зерттеу үшін соны реттеу үшін соны қалпына келтіру үшін дұрыстау үшін осындай бір құрал жетіспейді деп бізге келіп үйрену керек қой негізінде енді келіп жатыр үйреніп те жатыр көптеген жүздеген ә, сарапшылар басқа елдерден бізге келіп біздің тәжірибемізді алып жатыр біздің ассамблея бүгін пайда болған жоқ жиырма жыл болды жиырма жылдың ішінде осындай деңгейге жетті ал hmm. басқа елдерде мысалы ол болмаса оны бір күнде жасау өте қиын сол hmm. себептен мен ойлаймын бірақ ә, осы тәжірибе өте оңды басқа да елдерге қазір бірте бірте тарап бара жатыр біздің үлгіміз ә, бүгінгі таңда әлемдік деңгейге көтерілетіні әлемдік деңгейге таралатыны ол айқын екенін көзіміз жетіп отыр Әрине. осы әңгімемізден жалпы бүгінгі ісімізден көрермендерге айтатын тілегіңіз болса тыңдайық көрермендерге айтатыным ә, біздің ә, бірлігіміз нығая берсін қазақстан халқының өйткені бірлік барлық біздің жетістіктердің кепілі экономикалық болсын әлеуметтік бол, ә, болсын бізде бірлік болатын болса қазақстан халқында қоғамдық келісім болатын болса онда алмайтын ә, асуымыз жоқ бізде мен солай ойлаймын соны ә, біздің ә, дамуымызда көрсетіп келе жатыр кешегі мысалы президенттік сайлауда соны көрсетті ел бірлігінің арқасында президент сондай үлкен халықтың қолдауына ие болды рахмет сізге Ұғы. жұмыстарыңызға шығармашылық табыстар тілейміз рахмет мерекеміз құтты болсын рахмет да, құтты болсын құрметті көрермендер осымен бүгін хабарымыз аяқталды бүгін бізде қонақта қазақстан республикасы президенті жанындағы қоғамдық келісім республикалық мемлекеттік мекемесі директорының орынбасары ғазиз телебаев болды естеріңізге сала кетейін бағдарламамызды бнт нүкте кz сайтынан да көре аласыздар келесі бағдарламада кездескенше сау сәлемет болыңыздар